Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы әр саланың дамуына даңғыл жол ашуда. Бағдарламалық құжатта туған жерді түлетуге баса мән берілген. Туып өскен өлкесіне көмек қолын созып, ауыл ажарын арттырғандардың азаматтық ісі көпшілікті тәнті етуде. Мұндай үрдіс Бәйдібек ауданында да кең қанат жайған. Ауылдан қанат қағып түлеп ұшқан еңселі ерлер ісіне біздің түсірілім тобы да куә болып қайтты. Елді қуантқан берекелі істен Бәйдібектік азаматтар да шет қалып отырған жоқ. Мәселен, Таңатар ауылындағына екі қабатты мектепті осы елден шыққан Қазақбаевтар отбасы салып берген. 150 оқушыға арналған білім ордасында бәрі бар. Заман талаптарына сақадай сай. Оқушылардың білім сапасы да жоғары, өнерлі өрендер де осында. Өлең шығаратын балалардың бірімін деп айта аламын. Себебі сол өлең шығару жарыстарынан талай жарыстарға барып, өзімнің бағымды сынап жүрмін. Соның бірі деп, мысал үшін, аймақтық, облыстық және де республикалық жарыстар дайылам. Соңғы жарысым республикалық жарыс. Жұлдызды Алматы қаласында өткен, жұлдызды талант. Аудан орталығындағы Шаян мектеп лицейі жанынан арнайы спорт алаңы салынып жатыр. Нысанның еңсе тіктеуіне осы мектеп бітірген түлектер ықпал етуде. Ал Жүзімдік елді мекендегі жағдайда жақсы. Ауыл балаларының шынығып, шымыр болуы үшін белгілі кәсіпкер Талғат Ысқақов футбол алаңшасын салып берді. Бұдан бөлек жабық спорт залы да бар. Осы спорт кешенін салуға атсалсан Талғат ағамызға ерекше алғысын білдіргім келеді. Осы жерде күнде футбол ойнап, футболдың қырсығын біліп, күнде дайындалып жатырмыз. Түрлі жарыстарға түсіп, орындар алып жүрміз. Бүгінде Балтекстиль кілем тоқу фабрикасын басқарып отырған Талғат Ысқақов туған жеріне бұдан да өзге бірқатар нысандарды салып жатыр. Ал абыройлы іс атқарған азаматқа ел ықыласы жоғары. Біздің елімізде туған жерге, еліне деген көмек көрсетіп атқан патриот азаматтар өте көп. Соның бірі, мына біз қазір тұрған осы ауданымыздағы Таңатар Қазақбаев атындағы мектеп. Ал 2007 жылы осы мектепке Таңатар Қазақбаевтың қызы Гүлнара Қазақбаева өз қаржысының есебінен 118 миллион қаржы бөліп, демеуші жасап осы мектепті пайдалануға берген. Мен содан бері ылғи да тұрақты осы мектептің демеушісі. Жалпы Бәйдібекте ауыл азаматтары есебінен салған білім ұялары жетерлік. Бұл үрдіс дәстүрге айналған, ал оның алдағы уақытта да жалғаса беретініне сенім мол. Бәйдібек ауданынан Гүлнара Шагдарова, Мұхтар Атабек, Рулан Рүстемов, Мұхамұратұлы, оңтүстік ақпарат.